Ассаламу алейкум, арнамыздың көрермендері, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіз Қазақстан тарихындағы 20-шы жолдауын халыққа жариялады. Дағдарыс кезегіндегі бұл жолдауда не қамтылған? Біздің топтамада толығырақ. Бүгін Нұр Отан партиясының аймақтық филиалында қоғамдық қабылдау өтті. Билік басындағы партиядан жәрдем сұрап келген жандардың талап тілектері тыңдалды. Бүгін бірнеше күнге созылған Тәттімбеттің 200 жылдығына арналған іс-шаралар легі мәресіне жетті. Мерейлі мерейтой естен кетпес ерекше гала-концертпен аяқталды. Бүгін елбасы Қазақстан халқына арнаған кезекті жолдауын жариялады. Нұрсұлтан Әбішұлы әлемдік дағдарыс салдарынан еліміз шығаратын экспорттық тауарлар бағасының еселеп құлдырап кеткенін айтты. Барлық нарықтағы сауда айналымы тек теңгемен болуын шегелеп, тіпті депозитке де ақша жинауда ұлттық валютамен салуын тапсырды. Ал байманаптардың дәл қазір халық үшін, мемлекет үшін қызмет ететін кезі, деді президент. Кезекті жолдауын мемлекет басшысы тәуелсіздікке қол жеткізіп, аса күрделі кезеңге қадам басқанымызбен бастады. 24 жыл бейбіт аспанда өмір сүріп келген Қазақстан дәл осындай бақуатты болмағанын айтты. Сондай-ақ әлемдік дағдарыс салдарынан еліміз шығаратын экспорттық тауарлар бағасының еселеп құлдырап кеткенін де тілге тиек етті. Бүгінгі ахуал біздің жетістіктерімізді сынға салып, елдігімізді шыңдай түсетін уақыт кезі. Жауапты сәтте бірлігімізді сақтап, еліміздің игілігі үшін аянбай тер төгуіміз қажет. Біріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз үшін деген қағиданы ұстанып, еңбек етуге тиіспіз. Ал қымбат журналдардың бетінен шығып, әлемге өзінің миллиардер деп таныстырған байбатшаларға Қазақстан үшін еңбек етуін талап етті. Мемлекеттік нысандарды жалға алып, кәсіп ашса, халықты жұмыспен қамтып, үкіметке салық төлейді. Ең бастысы елінің батасын алады деді. Бар жиғанын шетелге тықпаламай, қаржыны заңдастырып, жұмыс істеңдер деп бас айтты. Бүгінгідей сын сағаттарда енді соның бәрін жағдайды жасады мемлекет. Ауқатты болдыңыздар. Жақсы газеттердің бетіне шығып, миллиардер, миллионер болғандарыңызды көрсеттіңіздер. Құтты болсын барлығы. Бақытты болыңыздар. Ал енді мемлекеттің елдің алдында жауап беретін кездеріңді келді. Ал отандық кәсіпкерлерге ыңғайлы, сапалы, әдемі және арзан өнім өндіруді тапсырды. Сырттан келіп ешкім жарылқамайды деген президент өз тауарымызбен тұтынуға шақырды. Ал алпауыт мемлекеттермен тереземіз тең келу үшін еңбек ету керекпіз. Дағдарыстың бәрі өтеді кетеді, дейді Нұрсұлтан Назарбаев. Дағдарыстың бәрі өткінші, өтеді кетеді. Бұл қазақтың басынан не нәрселер өтпеген? Бұл да өтеді кетеді, елдің бәрі көріп жатқан нәрсе. Көппен берген ұлтой деген қазақтың сөзі бар. Ел тәуелсіздігі деген, ел мұраты деген, ұрпақ болашағы деген ұлы құндылықтар ғана ылғи мәңгі. Мен айтып өткеннің барлығы жеңуге болатын, біз жеңе алатын бөгеттер. Біз көлденең шыққан кедергілерге кідірмей, дамыған 30 елдің қатарына қосылу мақсатына қадам басамыз. Еліміздің денсаулық сақтау саласында 1300 мекеме болса, өмір сүру деңгей 72 жасқа дейін өсіпті. Елбасы халық бұрынғыдай шетел асып, ота жасатпайды, барлығы емханада білікті дәрігерлерге толы, заманауи құрылғылармен қамтамасыз етілгенін де айтты. Ал 2016 жылдың қаңтарынан бастап, әлеуметтік жәрдемақылар мен шәкіртақы 30%-ға жоғарылайды деп қуантты. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауын мұқият тыңдаған қарағандылықтар алдағы уақытта болатын өзгерістермен танысты. Солардың бірі елбасымен бірге қызмет атқарған металлург әріптесі Қуаныш Омашев. Зейнеткер биылғы жолдауды көптен күтіп жүргенін жеткізді. Себебі еліміздің болашағы, ертеңгі бағыт-бағдары, бүгінгі қиындықтардан шығу жолдары осы үндеуде қарастырылған мәселелерге байланысты болмақ, дейді президенттің замандасы. Мені қиналдырған сұрақ мынау Турция мен Ресей мемлекетінің арасындағы тығылысын болып еді. Соны ойлап едім, қалай болар екен? Нұрекен дұрыс айтты, ешкімге тиіспеген байқамай өтіп кеткен самолетті алып тастау ол қиын жағдай деп, сол жағдайда қиналамыз деп ашық жауабын берді.
Елбасы жолдауы полиция қызметкерлерінің де назарында. Тәртіп сақшылары тікелей эфир арқылы президенттің сөзін тыңдады. Сондай-ақ жиын барысында басшылық қауіпсіздікті қамтамасыз еткендерді ішкі істер министрінің алғыс хатымен марапаттап, төсбелгі тақты. Вытащить Казахстану необходимо. Ежегодный рост обеспечить на уровне 5%. Тұңғыш президенті күніне орайластырылған салтанатты шара елбасының жыл сайынғы жолдауын тікелей эфирде көрумен басталды. Ішкі істер департаменті залы арнайы киінген сақшылармен толықты. Полиция қызметкерлері ұлт көшбасшысының сөздерін мұқият тыңдады. Айтылған бұйрықтардан соң жиналғандарды ішкі істер департаментінің басшысы құттықтады. Құрметті әріптестер, осы мереке күні сіздерге мықты денсаулық, отбасыларыңызға амандық, береке бірлік және отанымыз Қазақстан Республикасын еліне арнаған қызметті табыстар тілеймін. Ішкі істер департаментінің басшысы сөз соңында осы салада қызмет атқарып жүрген бірқатар азаматтарға алғыс жариялады. Марапатқа ие болғандардың бірі Бейімбет Қанжанов. Таяуда ғана Марокко елінде самбодан өткен әлем біріншілігінен бас жүлден иеленіп келген ол полиция сапында қызмет етеді. Оған арнайы қол сағатпен 500 мың теңге көлемінде қаржылай сыйлық берілді. Также приказом начальника ДВДУ. Өте қуаныштымын. Осында бізге көп болса көңіл бөледі. Өте қуаныштымын. Басшы атынан полиция саласында қызмет ететін шамамен 100 азаматқа алғыс білдірілді. Олардың оны ішкі істер министрінің алғысы бар түрлі марапатқа ие болды. Мерекелік жиынды ұйымдастырушылар құқық қорғау жүйесі қызметкерлеріне елімізге адал еңбек етуді тапсырды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббас, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Жыл басынан бері Нұр Отан партиясының аймақтық филиалына 4500-нан астам отбасы шағым түсірген. Олардың басым бөлігі әлеуметтік мәселелерін шешуге көмек сұраған көрінеді. Жұмыссыз жүрген жастар құқықтарының тапталмауын талап етсе, алаяқтың құрбаны болғандар прокуратурадан араша болуын өтініпті. Бүгінгі қоғамдық қабылдауда 20-ға тарта тұрғынның арызын тілшілеріміз тыңдап қайтты. Біз мына 7000-дей спонсордан осы 7000-дей сізге көмек Ұнат қайса Монғолиядан келген қазақ көші-қонның қағаз бастылығынан не елде, не шетелде тіркеуде жоқ. Шекарадан өтуге құжаты дұрыс емес. Дұрыстайын десе, қарияның қалтасында қаржысы көтермейді. Нұр Отан партиясын естігелі көмек сұрауға бекіндім, дейді ақсақал. Нұр отандықтар Ұнат қарттың барлық жағдайын ескеріп, көмек қолын созатын болды. Сол Монғолияға кетіп бара жатып жолда границадан қайтып едім, сол Нұр Отанға келіп бір сол датымды айтып осымен осы кісілер бір жәрдемдесіп өстіп қалды. Осы кісілерге көптен көп рахмет айтамын, бірақ мен өзім ұзынғұлақтан еститұғымн Нұр Отан партиясынан көп енді осындай халыққа қатты жәрдемдеседі дегенді еститұғым. Бұл бүгінгі 20 тұрғынның тек біреуінің назы, көбісі баспана кезегінде тұрып жылжымайтынына қынжылыс білдірсе, енді бірі екі қолға бір күрек таппай жүрмін деп ашулы. Мамандар жыл басынан бері қоғамдық қабылдауда 4500 адамның арызын қабылдағанын айтады. Оның тек 20% ғана оң нәтиже тауыпты. Бірінші Қарағанды облысына жаңағы нақты мәселелер түсетін жаңағы әлеуметтік салада. Әлеуметтік салада бүгінгі 1500-нан астам арыздар түсті. Екінші мәселе жаңағы азаматтардың үй мәселесі. Жаңағы мемлекеттік қордан жаңағы үй шаруасын жаңағы үй мәселесімен келеді. Одан кейін үшінші мәселе жаңағы азаматтардың көбінесе келетін сұрақтары жаңағы жұмысқа тұру. Сонымен қатар тұңғыш президент күні қарсаңында облысымыздың 120 тұрғыны салтанатты түрде партия мүшелігіне қабылданды. Аталмыш шара мерекелік дәстүрге айналған. Нұр отандықтар қандай шағым болмасын, қолдан келгенін аямаймыз деп сендірді. Егер тұрғындардың шағымы прокуратураға қатысты болса, сонда жібереміз. Егер үй мәселесіне келсек, әкімдерге барып, тиісті құжаттарын жинауға көмектесеміз. Қабылдауға жазылған 20 азаматтың арыздары бойынша хаттама түзіліп, сала мамандарына тапсырма берілді. Шағымның күнделігіне қарай бір айдың ішінде олар жауап алуы тиіс. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Тұңғыш президент күні қарсаңында әкімшілік қызметкерлері елбасы атынан екінші дүниежүзілік соғыс ардагері Камали Дүйсенбековті құттықтады. Қарт жауынгер 17 жасында соғысқа аттанып, 1942 жылы Сталинград түбіндегі шайқасқа қатысқан. Кейін Украинадағы қан майданның ортасында болады. 1944 жылы Севастополь үшін шайқаста гвардиялық дивизияның сержанты қызметінде жүріп, жараланады. Одан госпитальге түсіп, жазылып шыққан соң елге оралған. Ел ішінде де лауазымды қызметтер атқарады. Батыр жасы 90-нан асқанда жеңістің 70 жылдығын Мәскеудегі қызыл алаңда қарсы алды. Елбасының құттықтауына риза болған ардагер президенттің қызметімен еліміздің өркендеуіне ақжарма тілегін білдірді. Қазақ республикасының алғашқы президенті республикамыздың экономикасын, мәдениетін, басқа салаларының өсуіне бұлсы алғаш күнді бастап башылық жасап, бүгінгі мұнау болшылық бейбіт өмірге жетіп отырмыз. Сондықтан жалпы республика қалықтарымен бірге мен де бұл тойды үлкен той деп қабылдайым, қуанамын. Президенттің дені сау боп ұзақ жасай берсін. Шертпе күйдің негізін қалаған Тәттімбет Қазанғапұлының шығармалары әлі күнге түбегейлі зерттелмеген. Түркілік сарындағы ұлттық дәстүрдің иісі аңқыған композитордың туындыларын әлем халықтары біле бермейді. Өнер ортасын тобырлық мәдениет басып кеткендіктен классикалық дәстүрлі музыка кенжелеп қалуда. Осы мәселелер және күйші жайында тың деректер қаламызда өткен дөңгелек үстелде талқыланды. Дәулескер күйші Тәттімбеттің 2 жылдық мерейтойына жиналған зиялы қауым мен жергілікті билік өкілдері дөңгелек үстелді бас қосты. Онда күйшінің өскен ортасы, шығармаларының шығу төркіні және тұлғалық бейнесі жөнінде ғалымдар мен өнер зерттеушілері пікір алмасты. Зерттеушілердің пікірінше, композитордың музыканттық және тұлғалық қырларын Тәкен Әлімқұлов саржайлау әңгімесінде шебер суреттеген. Дегенмен Тәттімбет шығармашылығын болашақта кешенді зерттеу қажет. Мен қасиетті өлдердің тұрғыр осы жерде. Осы жерде Тәттімбет туған деген емес. Осы асын топырақта тұрады. Әр нәрсенің бір негізі болады. Ол қай жерде сол негізімен тұрады. Тәттімбеттің енді шындығы мұрасы қазір зерттеліп жатыр. Мен енді айтар едім, Тәттімбеттің мұрасы толық зерттелді деп айта алмаймын. Қазақ әдебиетінің бас редакторы Жұмабай Шаштайұлының айтуынша, Тәттімбеттің күйлерінде қазақтың бар болмысы, ұлтымыздың дәстүрлі музыкасы тонып тұр. Автордың шығармалары сонау түркілік сарынды жаңғыртады. Ұлттық музыканы Тәттімбеттің күйлерін тек Нұрғиса ғана нотаға толық түсіріп кеткен. Қазақтың төл музыкасын нотаға сыйғызу қиын. Тіптен Затаевичтің жазып алған туындыларын кейінгі өнертанушылар нотаға қайта түсіруге тура келген. Сондықтан болар, талғампаз еуропалықтар Тәттімбет күйлерін аса біле қоймайды екен. Затаевичтің өзін айтады ғой, кім ана Бурсовский айтады. Ана түскен кеғана нотаға түсірілгенде ол шалалау түсірілген дейді. Тәттімбетті де Құрманғазыны да осы Дәулеткерейді де басқа Тоқаны да тану үшін бізге кәдімгі музыкалық халыққа жеткізетін бір үлкен басылым керек қазір. Бізде көбіне тобырлық мәдениет түрлері насихатталатындықтан ұлттық музыкаға көпшілік мән бере бермейді. Ол үшін төл өнерімізді биік деңгейге көтеретін белді газет журнал қажет дейді жазушы. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шертпе күйдің шебері Тәттімбеттің 200 жылдық мерейтойына арналған халық аспаптар орындаушыларының конкурсы өз мәресіне жетті. Күйшінің қазақ мәдениетіне қосқан үлесін насихаттау мақсатында ұйымдастырылған бірқатар шаралардың соңы байқау жеңімпаздарының қатысуымен өткен гала-концертпен аяқталды. Бірнеше күнге созылған өнер бәйгесінің қорытындысы келесі сюжетте. Самал Мағауия республикалық конкурстың жеңімпазы атанғанына риза. Тәттімбет атындағы өнер колледжінде 4-ші курста тәлім алатын ол бұл жарысқа тыңғылықты дайындалғандығын айтады. Ақтоғай өңірінің тумасы Тәттімбет күйлерінің кішкене кезінен тыңдап өскен, күмбірлеген күйі өзіне елтіген Самал болашақта Құрманғазы атындағы консерваторияда оқуын жалғастырмақ ниетте. Қарсыластарым өте мықты. Әрине солардың арасынан мені ашылуға лайықты деп санағандарына мен өте ризамын. Алғысым шексіз. Тәттімбеттің 200 жылдық мерейтойының қорытынды кешіне мәжіліс депутаттары мен елімізге танымал өнер қайраткерлері қатысты. Шарада халық аспаптары орындаушылары конкурсының қылғобыз, қобыз прима, домбыра номинациялары бойынша үздік атанғандары марапатталды. Қорытынды кеште жеңімпаздар мен жүлделі орын иеленгендер жиналғандар алдында өнерлерін көрсетті. Тәтекенің туралы Шет ауданында спектакльді өткіздік, спектакль қойдық. Сол Шет ауданында байқау өтті, мына Қарқаралы қаласында байқау өтті.
Сондықтан мына Тәтекеңнің өмір бойын тек қана композитор ретінде, күйші ретінде емес, оны жан-жақты көрсеткіміз келді. Күйгешіне Тәттімбет Қазанғабылының ұрпақтары да келіп өз алғыстарын білдірді. Күйшінің 200 жылдық мерейтойы аясында қаламызда басқа да шаралар өткізілді. 24 қарашада бастауын алған мерейтойлық бағдарламада шертпе күй фестивалі, деректі фильмнің көрсетілуі, ғылыми практикалық конференциямен қатар дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тыл ардагері Зибагүл Елеукешева 90 жасқа толды. Зибагүл әже 16 жасынан бастап Ресейдегі әскери зауытта еңбек еткен. Еңбек қорлығының арқасында бірнеше медальдермен марапатталған. Ғасырға жуық жасаған қария жасынан еңбекпен етіп ысылған болар. Әлі күнге тың. Кейуананың мерейтойын Қарағанды әскери гарнизоны мен ұрпақтары атап өтті. Зибагүл әжей Буратиядағы Улан-Удэ қаласында қару-жарақ шығаратын зауытта 1941 жылдан бастап соғыс аяқталғанша жұмыс істеген. Әжей зауытта жүргенде қасындағы қыздар танкіге 700-900 гильза дайындаса, ол кісі 4000 снарядқа дейін жасаған екен. Басшылар Стахановшаның еңбегін бағалап, екі адамның тамағын ішуге талон жазып беріп отырған. Түнгі 4-ке дейін еңбек етеміз. Үйге барып енді демала бергенде қайта шақыртып алады. Күндіз түн демалмай еңбек еттік дейді қария. 4000-ға дейін істеді. Анау жерде осының бәрі толады, анау жер бәрі. Сосын оны кептіру керек, өзім таскайтан керек кептіруге. Өзім кептірем, өзім забайтайым жәшікке салып. Еңбек қоржанды әскери басшылар соғыс біткен соң да жібермей, шекарада қызмет жасауға қалдырады. Қайсар қыз Қытай-Моңғолияның шекарасында күзет қызметінде 1953 жылға дейін болып елге қайтады. Қарағандыға келген соң Егіндібұлақта поштада жұмыс істейді. Қазақта ол кезде әскери қызмет атқарған қыздар сирек болған. Сондықтан ардагердің жанқияр еңбегі еліміздің болашақ ұрпағы үшін үлгі өнеге болып қала беретпей, қарияны мерейтойымен құттықтап келген Қарағанды әскери гарнизонының қызметкерлері. Қарағанды гарнизоны әскери қызметшілері оны ескере отырып, істеген еңбектерін ескере отырып, міне бүгінде бізде арнайы құттықтап келіп отырмыз. Ол кісінің еңбек жолы өте үлкен, өте құрметті азаматша. Әскери қызметшілердің атынан үлкен зор денсаулық, ұзақ өмір, осындай жасына жас қосыла берсін, апамыз ауырмасын ешқашанда. Зибагүл әжейдің отағасы Қадыр Баймағамбетов соғыстан жараланып келіп дүниеден ертерек өтеді. Қайсар апамыз өзінің отбасымен бірге жетім қалған ағасының балаларын да жеткізген. Қиын кезеңде 20 баланы бағып қағу оңай болмаған. Бүгінде бейнетінің зейнетін көріп отырған қария әлі де немере шөбересінің қажетіне жарап отыр. Қазіргі таңда кейуананың 10 баласы, 30 немересі, 50-ден астам шөбере шөпшегі бар екен. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазпочта өз тұтынушыларына жаңа қызметтер ұсынуда. Жыл басынан бастап бірнеше жобаларды іске асырған ұйым бүгін бұқаралық ақпарат құралдарына бір жылда атқарған жұмыстардың қорытындысын жария етті. Алдағы уақытта компания өз қолданушыларына байланыс аясын кеңейтуге жаңа мүмкіндіктер ұсынбақ. Қазпочта жаңа қызметтерді тұтынушылардың ыңғайлығы үшін іске асырып отыр. Гибридті электронды пошта қызметі арқылы қолданушылар құжаттарды үлкен қашықтыққа электронды түрде жіберіп, оны қабылдаушы қағаз күйінде алуға мүмкіндік алады. Бүгінгі таңда мұны көптеген мемлекеттік органдар қолдануда. Мұнымен қоса пошта қараша айынан бастап SMS хабарлама қызметін қосқан. Яғни сол арқылы зейнеткерлер зейнетақы шотына қаражаттың түскені жайлы ақпаратты хабарлама арқылы ала алады. Логистикалық қызметті де ұсынатын почта операторы ауылдық жерлерге дәрі-дәрмек, кеңсе тауарларын жеткізуді де қолға алған. Жалпы 2015 жылы енгізілген жаңа жобалар бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Тұтынушылардың қажеттілігін қанағаттандырып, осы сапамызды көтеріп, жаңадан көптеген жобалар енгізілуде. Қаламызда облыстық жас туристер слеті өтті. Олар өңіріміздің әсем жерлеріне саяхатқа барып, таза ауамен тыныстаған оқушылар. Тек демалып қана емес, туризмнің қыр-сырына қанық болып қайтқан. Кәсіпкер болуды жастайынан меңгеруді мақсат еткендер бүгін жоғары марапатқа ие болды. Кеншілер астанасына айналған Қарағанды өңірі туристердің жиі келетін орындарының бірі. Мұнда жазғы уақыттары керемет табиғаттың ғажайыптарын тамашалауға көршілес облыстардың тұрғындары келіп демалады. Балқаш суына шомылып, Қарқаралының асқар тауларына шығады. Осындай тарихи маңызы бар аумақта жыл сайын жас туристердің слеті өткізіліп, жастарды туған жердің тарихын қастерлей білуге үйретеді.
Школ и колледжи. Команда өте көп. Барлығы бір-бірінен асып түседі. Оқушылардың туған жерінің географиялық құрылымын зерттеуге деген ынтасы жоғары. Жазғы демастарда туған жерінің топырағын зерттеп, әр тауының аталу тарихын зерделеген оқушының бірі Жалғас Еркін. 6-шы сынып оқушысы күн-түн демей саяхатқа шыққанды ұнатамын дейді. Өздерінің құрдастарымен бірге түрлі сайыстарда бақтарын сынап, ауызбіршілікті үйреніпті. Ол елде костер жақтық. Тағы ағаштарға міндік. Маған поход өте ұнайды. Жыл сайын облыстық туристік клубқа қатысушылар саны артып отыр дейді ұйымдастырушылар. Әр команда жарға көтерілу, төмен түсу, тау шыңдарында төтелеп жүру кезеңдерінде оңай бағындырған. Сондай-ақ конкурстық бағдарламада үздік туристік ән, фотосурет және плакаттар сайысы да назардан қалмай төрешілер тарапынан бағаланды. Это активные дети, которые... Бұл белсенді оқушылар, олардың еңбегін бағалау бізді міндетіміз. Әр бүлдірші марапатталып, қымбат сыйлықтарға қол жеткізді. Бұл марапаттар оларды тағы да шыңдай түседі. Облыстық слет Қазақстан туризмін дамытуға үлкен септігін тигізеді дейді мамандар. Өйткені әр азамат жас кезінен елін, туған жерін сүйсе, шетелге ақша шашпай, керісінше отанының әсем табиғатын шетелдіктерге көрсетуге асығады екен. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда 70-ден астам этномәдени орталық бар. Онда 200 адам қызмет етсе, оның тең жартысы басқа ұлт өкілдері. Мұның бәрі елімізде жұмыс жасайтын Қазақстан халқы ассамблеясының арқасы. 20 жыл бұрын елбасы жариялаған бастаманың жемісі бұл. Тарихи өлкетану мұражайында өткен дөңгелек үстелде мәңгілік ел болу жолының жүйелі қадамдары талқыланды. Нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты 100 нақты қадамнан тұратын ұлт жоспары, озық 30 елдің қатарына қосылу міндеті, мұның барлығы мәңгілік ел болу жолындағы жүйелі қадамдар. Бүгінгі дөңгелек үстелдің арқауы елбасының жолдауы болды. Шындығында 120-дан астам ұлттың өкілі бар, әр конфессиялы, әр ұлттың өкілдерінен құрылған Қазақстан деп аталатын ұлы елдің тарихы тереңде жатқаны белгілі. Ең бірші тарихтың түбінен таразылай отырып, осы мәңгілік елді жолында қанша қандай қиындықтар болды. Алдымызда асқаралы міндеттерді қылайтын қаруымыз керек. Бүгінгі таңда Қазақстанда 820 этномәдени бірлестік жұмыс істесе, ассамблея мен этномәдени бірлестіктердің активі 67 мыңнан астам адамды қамтиды. Ал оның 71-і біздің өңірде. 200-ге тарта қызметкердің басын қосқан мекеменің басым бөлігі басқа ұлт өкілдері. Мұның бәрі татулық пен тыныштықтың нышанына айналған ассамблеяның құрылуынан бастау алды. Ел бірлігі болмаса, онда экономика мен әлеуметтік даму тұрмақ тәуелсіздік пен тұғырлылық туралы да сөз болмас еді. Ел басына мәңгілік ел болу қадамындағы татулық бізді жарқын болашаққа жетелейді. Қазақ елі стратегиясының түп қазығы мәңгілік ел Қазақстан қоғамының ұлы құндылығы, мызғымас идеялық тұғыры. Демек оның мәні отанды сүю, тәуелсіздігімізді бағалау, нұрлы жол бағдарламасындағы жобалардың міндетін ұрпақтан ұрпаққа жалғастыру болмақ. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.